Энди осы жан өзгөдө жаңалыктар толугурак. Ауыл шаруашылыгы министрлиги 3 айга пияз экспортуна тыйым салса да, бул көгөнүс түрүн көлөңкөлү жол менен чегара асырып жаткандар жетерлик. Ал кызылорда орган өкүлдөрү шектеуди элемегендерге тек айыппул салып гана коймайбыз дейт. Яны жаза катаң болмак. Ал жакын шетелге контрабандалык көгөнүс тасмалдагандар элде пияздын кымбаттауына жагдай жасап отургандарын түшүнбөйт дейт чиновниктер. Сонымен көктөмдө элимизде пияз багасы кымбаттауы мүмкүн бе? Қазірдің өзінде баға өсімі байқалама. Тақырыпты әріптесім Айжан Шамшидин жалғастырады. Пияз өсіруден алдыңғы қатардағы елдердің бірі Пәкістанда жақында болған су тасқыны бұл салаға біршама кесірін тигізген. Соның салдарынан алыс жақын шетелдер қазақстандық пиязға қолқа сала бастаған. Біздің шаруалар баптап өсірген жуаның шетелге тым жылдам қарқынмен сатылуын байқаған атқамінерлер бірден экспортқа тыйым салды. Былтырғы сәбіз іздеп сабылған жұрт енді пиязға зар болмай ма деген үрейден туындаған әрекеттейді олар. Алайда осы соңғы аптада шектеуді бұзып, шектен шыққандар шекарада көптеп кездесуде. Әлде жуа қазір қоймаларда жатыр. Осы сәуір айды күтіп, қымбатпен экспортқа шығару үшін. Әлде жуаныш енді басқа каналдармен экспорттаған. Қазіргі уақытта тұрақты 150 мың тонна пияз біздерде бар. Ол жетеді, ешқандай қабысты жағдай жоқ. Біраз қазір уақытты жіберіп алсақ, ертең былтырғыда ана сәбіздің жағдайы қайталануы мүмкін. Жуа тапшылығы елімізде болмайды деп сендірген сауда министрі алдағы уақытта бұл өнімнің қанша пайызға қымбаттайтынын болжаудан қашып отыр. Дегенмен нарық заңына сәйкес көктемге қарай бағаның өсетіні анық дейді. Ал бас қала Астанада жуаның бір келісі қазір ірі сауда нүктелерінде 170 теңгеден, ал кішігірім дүңгіршектерде 220-230 теңгеден сатылуда. Каждыйдын бағасы көтеріліп отыр. Біз де ондай қараймыз ғой, халыққа қиын болды деп. Өйткені кішкене арзан болса, халық та алады. Қазір біз базардан 220-230 да пияздың несіне қарап аламыз. Біз тазаланған пияз аламыз 230-дан, а біз 240-250-ден сатамыз. 20 теңге көресіздер ғой. 20 теңге ғана да біз. Қазір пияз Өзбекстан, Пәкістан, Ресей Федерациясында жоғары сұранысқа ие. Мұнда дүкен сөрелерінде пияз бағасы 500 теңгеге дейін жеткен. Қыстан қысылмай, жуадан тарықпай шығуымыз үшін қазақстандықтарға 30 мың тонна пияз қажет. Әзірге қор жеткілікті. Алайда экспортқа тыйым салған 3 айдан кейін жағдай өзімізде жақсармаса, мораторий әрі қарай созылады дейді жауаптылар. Айжан Шамшидин, Нуркен Токмурзин, Информбюро, Астана.